Ел жаңалықтары. Күш атасы Қажымұқан Мұңайпасұлының құрметіне салынып жатқан спорт кешенінің құрылысы тоқтап қалды. Былтыр ел даңқты балуанның 150 жылдық мерейтойын тойлап еді. Соның алдында Ордабасыда мемориалдық спорт кешенінің іргетасы да қаланған. Бірақ құрылыс әріге бармады. Ұлтқа керек дүниенің аяқсыз қалғанына енді көпшілік алаңдап отыр. Тілшіміз жалғасын. Темірлан жауырыны жерге тимеген палуан өмірінің соңғы жылдар өткен, жаны мәңгілікке тыныштық тапқан жер. Соның әсері болса керек, бұл ауылдан 100-ден аса спортшы шыққан. Батырдың аңызға бергісіз ерліктерін ел есінде сақтау мақсатында 2020 жылы мұнда Қажымұқан Мұңайтпасұлы атындағы мемориалдық кешенің іргетасы қаланған болатын. Алайда былтыр батырдың 150 жылдық мерейтойына орай тапсырылуы тиіс кешенің құрылысы қаржы тапшылығына байланысты орта жолда тоқтап қалды. Бұл бүгін тек ордабасылықтарды ғана емес, тұтас Түркістан өңірінің тұрғындарын толғандырып отыр. Қазақ елін, қазақ халқын бүкіл дүниесінде танытқан батыр бабамыздың үлкен кешенінің тоқтап тұруы бүкіл халықты толғандырып отырған жағдай бар. Сондықтан осы құрылыстың кешенінің әрі қарай жүргізілуіне мемлекет басшысы, үкімет басшысы осыны қолға алады ғой деген ұсыныспен шығып келіп отырмыз. Елімізге, жұртымызға ұят нәрсе. Осыны бір қолға алып жоғарыда отқан кісілер осыны ықпал етіп ертерек бітуіне ниетсе, біздің жастарымызға, әсіресе келешек ұрпақ жастарымызға тәрбиелеуге үлкен мәні зор деп мен білемін. Үлкен жарыстарға балдар дайындар еді. Келешек Қажымұқан атамыздың ізбасарлары шығарады осы жерден. Темірлан ауылында балалар алаңсыз жаттығатын спорт алаңдары болмағанмен, палуан атасы сияқты спорты жанына серік еткен жастар өте көп. Егер осы спорт кешені қолданысқа берілетін болса, бұл ауылдан әлемді бағындыратын талай саңлақтар шығар еді дейді белгілі бапкер Оңдыбай Үндемес. Қажекеңнің атындағы осы спорт комплексі мен музейі ертерек басталса, ертерек аяқталса деген ниеттеміз. Осы спорт комплексі бітіп басса, осы жерден бірнеше қазақтың қара домалақ балдары шығады деп ойлаймыз. Аталған мемориалдық кешенге 5 гектар жер бөлінген. Ол негізгі 3 ғимараттан тұрады. Бірінші палуанның мұражайы, екіншісі спортшылар жайғасатын қонақ үй және жарыстар өтетін спорт ғимараты. Бұдан бөлек кітапхана, көрме конференция залы, басқа да қажетті бөлмелер жоспарланған. Былтыр аудан облыс басшылары ұлттық экономика министрлігіне аталған жобаны ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде қаржыландыруды ұсынған. Алайда шешімін таппады. Республикалық бюджетке біз ұсындық. Республикалық бюджеттен қаржыландыру көздері қарастырылса деген мақсатпен. Қазір ол жақтан депутаттық сауалдар да болды, осы тұрғындардың ұсыныстары да болды, соған байланысты алдағы осы бюджеттің қарау барысында қаралып деген мәлімдеме жасалды. Жыл сайын бізде осы Қажымұқан бабамызға арнап международный әйелдік күрес өтеді. Жан жақтан еліміздің әртүрлі спорт шеберлері қатысады. Сондықтан енді сол қаржыландыру шешіліп жатса, сол азаматтардың бәрі мына жолдың бойында сол іс-шараларға қатысқан болар еді деген ойымыз енді. Мамандардың айтуынша, жобаның жалпы құны 1 миллиард 375 миллион теңге. Оның 30 миллион теңгесі 2020 жылы республикадан бөлініп, кешенің іргетасы қаланған болатын. Спорт жанашырлары қазақ ұлтын алты құрлыққа танытқан палуанның қандай құрметке болсын лайық екенін айтады. Ал бірегей сәулеттік жоба қаржылық қолдау тауып жатқан жағдайда ұлт спортына жасалған ең үлкен қамқорлық болар еді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы.